құрметлі телесерджілеріміз, АТР телеканалының жанлы эфирді хабарлер яйына тағдым етеле бүгін программымызда. Украина шарқында қалабалықлар тыншыланмай, ақшам Луган шәрінде жинайтшілер 60-қа яқын инсанны запт етілген бинада тұтайды. Қырымда қызмет еткен арбилер Украинаға көчмеге девам етелер. Түневі нақшам Луганс шәрінде террористлер тарафындан Украина тілікесізлі қызметінің бинасында бомба тайынленгені ақында хабер пейді олды. Мүнен бірабер жинайтшілер бинада 60-қа яқын инсанларыны тұтайды. Вақая ерінде чалышқан тілікесізлі қызметінің қадимлері жинайтшілерден бинаны азат етмек вей инсанларыны ебермеге талап етеділер. Яры гечеке яқын запт етілген бинадан 51 инсанларыны еберділер. Геже тілікесізлік бинасына Украина халық депутаты Сергей Тегипко келген еді. Мында оны разыдылармен көрішті. Ләкен бұна бақмадан бина азат етілмеді. Хатырлатамыз, бина апрельнің 6-сында Русия тарафдарларынен запт етілген еді. Наразыдылар ісе Луганск Жумхуриетінің парламентіні тешкелетмеге істегенлеріні білдірейділер. Бунет Бирабер 24 канал берген мальватына көре түневін Львов шәрінде велиет прокуратурасына ұджым көстерілді. Мында наразыджылар яңы тайынленген прокурорның истифаға кетмесіні талап етеділер. Инсанлар Владимир Гуральнен көрішмеге істеділер, ләкен о иш ерінде йоқ еді. Украин парламенты девлетке қаршы япылған арекетлер үчін берілежек жезаны көветлештірді. Девлет хайынлегі жасузлық, диверсия ве йоларның қапатылуы үчін жезау кумартты. Жинай кодексының моделеріне көре апыс мүддеті артажақ. Адамларның өлімі юз берген тағдырды девлет душманы өмірлік азатлықтан марум етіле біле. Жүнебей ве шарқы велетлердегі вазиетіні түзетмек үчін боле қарарлар етерлі олажақ ма, бақта бізімле хамас. Акимиет фракцияларының депутатлары екі қанун лихасыны теклиф еттілер. Екісі де девлетке қаршы япылажақ арекет үчін жезаны күчлештірежек. Жинайтшілерінің апыс мүддетіні арттырмақнен берабер, жинай кодекске да бір мадде қошылды. Бұ нақлият йолларының қапатылуыдыр. Бойлі қарар Донецк вилайетінде арби техниканың йолы блок етілгенінден соң алынды. Бір қанун лихасыны тертіпләген депутат Олег Ляшко Луганскта өткерген зияретінен бағлы тез суратларын пайлашты. Порядка 40 людей – це військові, кадрові військові російських спецслужб, Головного управління розвідки Міністерства оборони Російської Федерації. Далі, 22 заручника зараз знаходяться в управлінні Служби безпеки. Це працівники Служби безпеки і мирні громадяни. Ляшко ве оның меслекдешлері эминлер ке, акимиет өз еліне силе алғанларыны террорист оларақ танымақ керек. Оларының тек екі йолы қалажақ, яда апыс, яда контртеррористик амелиат ве оның соңында Қабристан. Регионлар фырқасы ресми шекілде Украинаның бөлінмесі аққында шиярларға қол тұтмай. Ләкен мемлекетнің женібінде мемурет биналарыны запт еткен Русия тарафдарларының менфаатларыны қоршаламаға дырыша. Не можна силою сьогодні говорити з своїм народом. Не можна робити ті помилки, які робила наша влада, коли почався Майдан. Ми вважали, дехто вважав, що тут засланці з Заходу. А ви тепер вважаєте, що там засланці з Росії. Регионлар фырқасының фракция елбашчысы Александр Ефремов, Янукович өз вәделеріні әмелге кешірмегеніні қабул әте. Женіп ве шарқ вилайетлерінің сәкенлері, акимет органларының бүтінлей Киевге бағланмағанларыны талап әтелер. Әнді бұ талапларыны түфек астында яңы акимет бежермек керек. Это была ошибка. Мы действительно декларируем, и на сегодняшний день мы это признали. И мы сказали, что мы сейчас должны изменить Конституцию, и в Конституции должны быть прописаны полномочия регионов вплоть до выборности руководителей в этих регионах. Девлетке қаршы әрекет үчін жазаны шиддетлештірежек қанун лейхасының муэллифы Сергей Соболев. Оның фикірінше парламент террористлерге қаршы махсус усулларыны қолланмаға рұқсат берсе, қанунның файдасы олар. Коли Янукович віддав наказ стріляти в безоружних громадян, ми ухвалили відповідну постанову, якою заборонили застосовувати спеціальні заходи стосовно всіх акцій протесту. Ми повинні повернути право застосування спецзаходів
органам внутренних справ и специальным подразделам милиции. Ички ішлер нәзірлігінің Ягуар мақсус бөлігі Харковдегі сепаратистлеріні мақсус ұсулларыны қолланмайып баш ете білді. Вилаятның девлет мемориетіні запт еткен 70-ке яқын инсан бүгеже яқаланды. Луганскта есе СБУ бинасыны силялы инсанлар контрол ете. Оларыны силяқсыз яқаламаға мүмкінде келдір. Шынділік Украин парламентінде мақсус ұсулларға рухсет бермек меселесі бақылмай. Ибраим Омеров, Анвар Дыркач, Андрей Сатчук, Киев, Заман АТР. Бүгін Қырымда яңа ана яса лейхасы бойынша мұзакерелер өткерілежек. Интерфакс қызметі берген мәліматына көре лейха Жумхурет Конституцион комиссиясы тарафындан бақылажақ. Яңа ана яса лейхасы бойынша Қырым департаменті 100 депутаттан дегілді, 50 депутаттан ибарет олажақ. Бөнет бәрабер лейхада Қырым башыны әле ярдымынен дегілді, шер шурасы ярдымынен саленажағы аққында нормасы қайдетілі. Қырымның А0669 арби бөлігінің пиаде әскерлері өз қоранталарынан Украинаға жол алдылар. Бұ күніні арбилер жоқ бекледілер. Пиаде әскерлер Николаев шәріне кетелер. Анда есе әнді кефеден арбилер ерлешті. Умумен қытаға 59 кереш сакені, яғни пиаде әскері кетмеге есеклеріні білдірділер. Олардан 36 инсан әйелдерінен түнеуін кеттілер. Дегерлері есе Қырымны да әвел шахси арабаларда ве тренлерде теркеттілер. Аскерлер Қырымдан шыққандан соң командан муавины ярымадаға арби техниканы Украинаға кечірмек үшін қайта жақтыр. Тяжелые были события, да, очень было страшно. Все переживали, дети в том числе. Все переживали, даже люди, с которыми мы годами не общались, все старались нас найти, все поддержать такую минуту. Уже настроение у всех боевое, готовы к труду и обороне. Очень хочется уже сесть в автобус, погрузиться, уже, когда уже все уже слезет с плеч долой, да, камень с души. Поэтому как бы очень хочется уже быстрее, чтобы автобус подошел, вроде по Керчи идет. Ну, вот, поэтому... Встречайте нас, Украина. Русия, Украина или халқыра диалог қаразы, егерді оларның бір шарты еріне кетірілсе. Русия түш ішлер назиры Сергей Лавров қайдеткеніне көре, музыкерелерді Украина дженюбі ве шарқының темсілджелері іштырак етмелелер. Хатырла тамыз әвел Америка Қошма Штатларының девлет кәтібі Джон Керри яқын вақытта Русия, Украина, Америка Қошма Штатлары ве Европа бірлігі арасында бера-берлік музыкерелеріні кечірмеге теклиф еткен еді. Европа Шурасының парламент ассамблеясының комиссиясы Русия делегациясыны рей беру фақындан марум етілмесі аққында қарарына қол тұтты. Русия меселесіні ярын ассамблея топлашуында бақып чықмаған етленелер. Русия делегациясының баш муавины Леонид Слуцкий білдіргеніне көре бұндан да ғайры комиссия Русияге қаршы емшақ шекілі санкциялар үчін рей берді. Оның айтқанына көре, егерді ярын Русияге қаршы бірді-бір санкциялар көрсетілсе, Русия делегациясы Европа Шурасының парламент ассамблеясының сессиясыны теркетеджек. Шынды есе сайғылы телесерджелеріміз бүгін ярым адамызда ұқым сүреджек ава вазиетінен таныш олыңыз. Бүгін Қырымда ачық ава ұқым сүреджек аваның әрерді күнду 0-дан юқары 15-16, геже есе 6-5 дережені тешкелетеджек. Иште бүнен яйнымыз сонуна келді, атырдың айрылмаңыз, салқын қағыңыз.